Алматыда жүргізілген арнайы операция кезінде 2600 адам ұсталған. Бұл жайында қалалық комендатура хабарлайды. Қазіргі таңда азаматтардың шағымы мен арзын қабылдау үшін 102 пультінен бөлек комендатураның коллекцентрі жұмыс істеп тұр. Террорға қарсы операция басталғаннан бері лаңкестік тонау және басқа да қылмыстардың 2601 қатысушысы ұсталды. 127 бірлік атыс қаруы мен 4077 оқ дәрі тәркіленді. Өткен тәулікте 102 пультіне 329 хабарлама келіп түсті. Комендатураның колл-центріне азаматтардан жедел әрекет ету талап ететін 48 дабыл қабылданды. Барлық хабарламалар дер кезінде өңделді.